сетевой бизнесте сәтсіздікке алып келетін 8 себеппен бөліскім келеді. Бірінші себеп ол, көп адамдар бұл бизнесқа несерьезно қабылдайды. Адамдардың көбісі былай ойлайды, ең біріншімен жақсы ақша табамын, сол кезде ғана бұл бизнесқа тек серьезно қабылдаймын. Жоқ, шатасады көп адамдар. Неге? Себебі барлық бизнеста солай. Егер де сіз мысалы үшін 10,000 долларға бір магазин немесе бір бутик ашсаңыз, сіз ойламайсыз, үйде жатпайсыз, ең бірінші маған ақша келгенде ғана мен ол магазинге барып серьезно қабылдаймын. Әрине, ең бірінші күннен бастап серьезно қабылдайсыз. Сол себепті бұл бизнеске келген кезде бірінші күннен бастап сіздің әрбір тұрғаныңыз, қолыңыздағы блокнотыңызға дейін, арманыңызға дейін барлығы серьезно болу керек. Сол кезде сіздің табысыңыз бірден өсе жетістікке жету мүмкіндігі ұлғаяды. Және де көп адамдар ойлайды, бұл бизнесті іші пысқан немесе домохозяйка немесе мама в декрете дейді ғой, сол сияқты сондай адамдар айналысады деп. Жоқ, бұл бизнес 90% адамдарға бір идеальный мүмкіндіктердің бірі деп өзім есептеймін. Себебі бұл уже дәлелденген факторлардың бірі. Адамдар бұл бизнесқа 100,000 доллар, 200,000 доллар ақша салған жоқ. Бұл бизнесқа бар болған өзіне бір өнім арқылы үлкен бір табыстар табатыр. Сондықтан да бұл бизнес, неважно қанша ақша саласыз, важно қанша ақша табасыз. Сондықтан да бұл бизнесте үлкен-үлкен ақшалар табуға болады. Ең бастысы серьезно қабылдаңыздар.